Саран қаласының тұрғындары үш күннен бері суға жарымай отыр. Әкімдік бөлген жеті су тасушы көлікпен тасымалданған суға жұрт ұзын сонар кезекке тұруға мәжбір. Үш күнде үш рет бұзылған құбыр жүйесінің толыққанды жөндеу көрмегеніне ғасырға жуық уақыт өтіпті. Сол себепті бұл қалада тіршілік нәрінің тапшылығы жиі орын алып тұрады. Карантин талаптары адамдар арасында 2 метр қашықтықты талап етеді. Алайда тіршілік нәрі су болмағанда талапқа бағынуға мұрша жоқ. Саран халқы 3 күннен бері ауыз суды сатып алып, тұрмыстық қажетті суды осылай тасып ішуге мәжбүр. Елімізде карантин талаптары күшейтіліп жатса да, Қарағанды облысына қарасты Саран қаласының тұрғындарына ережені бұлжытпай орындауға мүмкіндік жоқ. Себебі серіктес қалада сенбіден бері су тапшылығы сезілуде. 1946 жылы қолдануға берілген су жүйесі толыққанды жөндеу көрмеген. Нәтижесінде 3 күнде 3 рет авария орын алып, бүтін бір қала тіршілік нәрінсіз отыр. 21-ші ғасыр. Компьютердің ғасырында мынадай сұмдықты көрдік. 3 күн жөнделмейді деген енді ол ешкім баса сыймайтын нәрсе. Жиі су болмайды, то свет болмайды, су болса свет болмайды, свет болса су болмайды. Ылғи су жүзін осы ғой біздің Саран. Алғашқы 2 күнде әкімдік 50 мың тұрғыны бар қаланы сумен 2 су тасушы көлікпен қамтамасыз етіпті. Бүгін көршілес елді мекендерден көмекке тағы 5 көлік келген. Оның үстіне халық ұзын сонар кезекке тұрып, таласып, тармасып алып жатқан су ішуге келмейді. Тек тұрмыстық қажеттілікті өтеуге ғана арналған. Ал тұтынуға арналған суды адамдар дүкендерден сатып алуда. Оның өзі де кешелі бері таусылған. Суббота күні біз 2 рет бұзылып, сонан кейін жөндегеннен кешеде жөнде бітіргеннен кейін түнде су беріп, бірақ бір сағаттан кейін тағы су кетіп, соны қазір жөндеп жатырмыз. Бүгін кешке дейін аяқталады, сол су береміз халыққа. Әкімдік өкілдері бүгін кешке дейін олқылықты қалыпқа келтіріп, халыққа су береміз деп сөз берді. Биыл қазынадан қаржы бөліп, 7 шақырым құбыр желісіне жөндеу жүргізілуде. Бұл жұмыстар қарашаның соңына дейін аяқталуы тиіс. Кейін жылдар бойы сарандықтардың бас ауруына айналған сумен қамтамасыз ету саласының сапасы артады, дейді жауаптылар. Аян Алматұлы, Шалқар Алтынбек, Владимир Миселюк, 5-ші арна.